Кишке 9-й арты эфирда Татарстан хабарлары программасының өтіп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше. Бүгін бұл ашық темалар хақында қысқаша. Қалдықлар тау астында қалды. Қара жер салып, шерем шешес қалды енді сәйткенде. Ағашлар отырдық, мотор етіп, тау кесеге сырған. Самасыр шөплігі орнына қойшан гүлбақша көрірбіз. Гүлназ Сайфетдинова шол турда. Қазан мэрі жауапты ташак. Рустам Нурғалиұлы Миниханов. Қазан шахары мэрына Ильсур Меншинга инициатив прикмелен ұшырашырға екілемә берді. Болашақ ұшырашының нешкәліклері хақында Лейсан Сабирова. Мұнды хәлер ярты сағат ішінде түзетілерге тиеш. Авария қызметіне талаплер өзгерді. Все стабил вызвали, аварийщиков. Коммуналшылар халыққа неше минут ішінде келіп жетерге тиеш. Перезімен жетеу білішті. Шүплік орнына гүл бақша самасыр шүплігін рекультивацияның бірінші этабы түгелленің алдында тұра 45 миллион тоннадан артық шүп жер астына көмілген. Үш шейлені тереге зиянны кеметуіне көзді тұтқан федерал программы қысаларында башқарыла. Бүгін аның барышы білен Қазан мэрі танышты. Шәһәрбіздің сүйелі болған орнына тезден яшыл шерен білен қоплайшақ біз деп жеңіл сулап қоя Ильсур Меншин. Шүплік орнында қойшан орманы гүрліп отырашағы хақында Гүлназ Сайфетдинова. 30-лап махсус техника тәулік бұй ешлей. Рекультивация ұзған елінің февралінде башланды, оның бірінші этабы 26 апрелге түгелленешек. 75 елді омында жиылған күн күріш қолдықларының ізді де, исі де қолмасқа тиеш. Башқарылған ішлерден енді бүгінік мұнда сулау шын мағнасында жеңіл. Тяжело поверить в то, что вот вонь стояла, зловоние такое стояло, что не то, что глаза слезились, стоять невозможно было. 2013 жылдан мұнда шүп кіртуіні тыйдылар, сұңғы елда балшық қына тошылы хәм жәйілі 45 миллион тонны қолдықны 2 метр қолынлықтағы балшық білән көмділер. Шулайда шүплікнің тіке ярларын 15 метрға түбенейті алғаннар. Рекультивацияға қадар шүплікнің ең бейік нұқтасы 45 метрға жейті. Үш барышында оны тигізлейлер, жәйелер хәм дүріс формадағы тоу формулаштыралар. Хәзір қолдықлар қолын балшық қатламастында. Башта аны шүплік үстіне жәйелер 1 метр қонлықта, анасын гидроизоляциясылар, хәм тоған 1 метр балшық тушилер. Бұ пленкаша астағы шүп қатламына хауада, яңғыр суларыда өте алмай, бұ ширатында қолдықларының шіруін кеметі әмі ол тұқты алмай. Шуның үшін газ шығару системасы орнаштырылған, тауының бойыннан бойына қойылған тұрбалар аша метан көтерілі. Мұнда мусор жерген вақытта бек көп метан барлыққа келе, и ол яна башыдырия. Біз шумлен яну сфакын, яну шырағын бітірдік. Хоаға таралған газ кіші үшін зиянлы түгілділер илде барған сұңғы уақиғалар проектның мұхимлігін тағын бір қатырасылады. Волокамск показал, что это экологическая катастрофа. Волоколамск экологик фажиғаның ерак тұрмауын көрсетті. Әбіздің самасыр шүплігі, мәйданы хәм шүп көлемі бойынша көпке зорырақ. Өз вақытында бұшқа алынуыбыз дүріз болды. Біз экологик шеста шәһәрде ешерге тиеш. Келесі 10 еллықта шүпні күн яқ полигоны қабыл итешек, ол самасыр шүплігі дәрежесіне жетмей ешек дейлер экологик стандартлар башқа. Самасыр шүплігін рекультивациялауда әйләне тереге зиянны кеміту федерал программасы бойынша башқарыла. Проектқа 274 миллион сум ақша жөнелтілген. Что касается жидкости, которая в теле свалки накоплено. Шүплік тәніндегі сыйықлық жиылып, тышқа шығарылашақ, жәйге шистарту құрылмалары орнаштырылып өтешек. Оның аша су шистартып шыға, шушында отыртылашақ, ешілікке өксібешек біз. Енді бұл язда яшыл шерем үсте ағаш қуақларыны күзге отыртырға жиналар сирен, гүлжіміш, шымыртқа үстінлік берешекләр бұл яшыл тау болашақ. Бірнеше елден анда ғойлі білен ял етіп ерушілеріні көрірбіз деп ұшандыралар. Гүлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Қолығыра текшіру ұзмеше Қазан янында шүп яндыру заводы түзілмейшек. Бұл Татарстан президентінің қодғи фикрі. Бүгін аның бұл жедді мәселеге қарата болған қорашын Қазан Кремлінде де жеткірділер. Енді бұл отнадан оқ, президент құшуы бойынша Қазан мэрі Ильсур Меншин хәм инвесторлар компания жетекшілігі актив түркім білен ұшырашышақ тұлырақ Лейсан Сабирова. Нет мусоросжигательному заводу! Бұл бір атна әлік Салават көпірі микрорайонында ұзған халық жиыны. Бұл тереде ешевшілер шүп яндыру заводының яқындағына тізіләшегіне біршілі. Сыраулар көп. Не үшін мұнда? Завод нешік ішіләйшек? Оның экологик көрсеткішілерін кем контролді тұташақ? Қазанда шүп яндыру заводы түзі бойынша жәмәғәшіліктің көп санлы мәрәжәкәтлерін есепке тұтып, Татарстан президенті Рустам Нурғалиұлы Миниханов, Қазан шәһәрі мэрына Ильсур Меншинға инициатив түркім білен ұшырашырға екілемә берді. Шырашу барышында шүп шарлы айырым жүйу ұйыштыру, шүп яндыру заводы, түзіліші мәселелер, хәм бүтән мәселелеріні
сырауларыны көтерешекләр. Ишрашуның тегәл урыны һәм вакыты әлегә билгеле түгел, әмма ул шушы көннәрдә узар дип көтелә. Тагын бер мөһим әйбер. Халыкара һәм экологик экспертизалар уздырылмыйча тизе башламаячаклар. На что хочет обратить внимание лично президент о том, что по его поручению должны пройти все экспертизы. Без прохождения этих экспертиз решение о строительстве завода приниматься не будет. Холык белән заводны төзеячәк инвесторда очрашырга исәпли. Искәртик, төзелешкә Швейцария и Япония компаниясының проекты нигез итеп алынган. Ул Германияда гына 133 чүп яндыру заводы төзегән. Кайбер активист казандыларның ул заводларына аларның эш принципларын барып керү мөмкинлеге бар. Мэр белән очрашу вакытында кайсы заводларны курайчаклары хәл ителәчәк. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Эвакуация юллары ябык, бөтен жердә ута тиз каба торган материаллар кулланыла, автоматик пожар сигнализациясе дә эшләми. Бүген прокуратурада сәүдә үзәкләрен тикшерүнең беренче нәтиҗәсен игълан иттеләр. Планда 260 сәүдә комплексы иде, прокурорлар белән коткаручылар шуларның якынча яртысын йөреп чыккан. Янгын куркынычсызлыгы турындагы закон бозуның 300 очрагы теркәлгән. Тикшерү дәвам итәчәк, аннан чарасын күрә башлыйлар. Моннан тыш эшкә янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәй белмәгән кешеләрне алалар. Алар бөтенләй укытылмаган, я булмаса тренировка тиешле яшлыкта уздырылмый. Биналар тышкы яктан янгын сүндерү өчен су белән тәэмин ителмәгән, ә ут сүндергеч җайланмалар вакытында тикшерелми һәм тиешле матдә белән вакытында тутырылмый. Торба тишеле бокса, она ярты сәгат ішіндә ямарға тұғылса, 2 сәгаттә шис тартырға. Премьер Дмитрий Медведев авария диспетчер хезмәтләренә қората төләпләр қозғилата тұрған қорарға қул қойды. Яңа документ негізінде хәзір күп қатлы йортларда яшәүчеләрнең проблемалары тизрәк шешелергә тиеш. Әйтик, сантехниканы бүген ял деп дүшәмбегә кадәр көттермичә, шимбә, якшәмбедә төзәтү қаралган. Коммуналь хуҗалык тавышыгыш ярдәм нинди булачагын Фәйрүзә Мәҗитова ачыклады. Здравствуйте. Монда тәүлек буе казанлылардан мөрәҗәгать кабул итәләр. 063 номерына шалтыратып, халык авария турында хәбәр бирә. Звонок поступает безгә, без аны 1 минут эчендә управляющая компанияга җибәрәбез. Менә декабристлар урамы 178-нче йортта торба тишелгән. Су ага диләр. 28. Без шунда юнәләбез. Максатыбыз авария хезмәтенең күпме вакыт эчендә килеп җитүен ачыклау. Монда яшәүчеләр аларны бер атна буе көтә икән инде. Узган атнада ага башлады. Монда бөтен җирне су басты. Без авария хезмәтен чакырдык. Алар менә шулай итеп бәйләп куйдылар да бетте. Бүген килмәделәр дә. Тамчылар урамда гына түгел, подъездларда да тама. 7-нче катта ага башлаган су 4-нче катка кадәр агып төшкән. Авария хезмәтенә куелган яңа таләпләр буенча мондый хәлләрне ярты сәгать эчендә төзәтергә тиешләр. Ә бу очракта бер атна узган. Бу таләпләр монда кайчан үтәләр билгесез. Мәскәүдә билгеләделәр. Премьер Дмитрий Медведев коммунал авария очракларын төзәтү вакытын махсус карар белән имзалады. Хәзер алар мөрәҗәгатьне 5 минут эчендә кабул итәргә, ә коммуналчылар торба тишелсә ярты сәгатьтә, тыгылганны 2 сәгатьтә чистартырга тиеш. Хезмәткәрләр махсус киемнән, таныклыкларда булу шарт. Моңа карап бәя артмый. Бу таләпләр идарә компанияләре арасында конкуренцияне арттыруны күздә тота. Все это обязательно публиковать, чтобы люди, которые эти услуги получают, могли сравнить, что, например, в соседнем доме, который управляется другой компанией, эти услуги там в полтора раза дешевле. И тогда можно уже своим задавать вопрос, а что у вас это столько стоит? Идарә компанияләре бу яңалыкны әле белми. Белсәләр, бу йорттагы кебек томчыдан күл җыелмас иде. Ә кайберләре өчен бу таләпләр яңалык түгел. Выходных для управляющей компании. Бездә еллар юк, без 24 сәгать эшлибез, шунда ук аварийны төзәтәбез. Безнең өчен ул күнегелгән таләпләр. Идарә компанияләренең ничек эшләве ачык Казан порталында аеруча яхшы күренә. Монда килеп махсус рейтинг төзелгән. Яңа таләпләрнең аны үзгәртүе дә бар, ди иҗтимагый оешма җитәкчеләре. Управляющая компания не приходит. Хәзер идарәче компания вәкилләре шакырып та килми, суны сүндереп куя да бетте китте. Хәзер алай булмас дип шанасы килә. Яңа кагыйдәләр замана таләбе. Алар аша хезмәт күрсәтүнең сыйфатын арттырмакчылар. Резина Җитова, Әмир Зәлүшев, Яңа Гасыр каналы. Ришвәтчелек өлкәсендә закон бозуда Татарстан вице-премьеры һәм тагын югары дәрәҗәдәге 8 җитәкче кисәтүгә дучар. Алар керемнәре хакында дөрес мәгълүмат җиткермәгән дип шикләнелә. Моннан тыш, Татарстанда ришвәтчелек иң еш күзәтелгән районнар исемлеге дә билгеле. Актаныш, Әтнә, Кукмара, Ютазы, Түбән, Кама, Кара исемлектә 531 тикшерү үткәрелгән, 370 муниципаль хезмәткәр коррупцион хокук бозулар өчен җаваплылыкка да тартыла. Без капчыкта ятмый диләр. Тулырак Нияз Рахман. Татарстанда халыкны борчый торган иң актуаль мәсьәләләр арасында ришвәтчелек 13-нче урында тора, иң күп алучылар арасында медицина өлкәсендә эшләүчеләр, югары уку йорты укытучылары һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре санала. Ришвәтчелек сүзен ишетү белән берәүләр ишетмәмескә салыша, икенчеләр ул юк дип җавап бирә, бары тик үзләре күзгә күз очрашканнар гына аны бар дип әйтә ала. Казан халкының да бу уңайдан фикерләре төрле.
табипларга бирелер, тагын кимге, ну, чиновникларга бирелер какие-то вопросы, рано. Опекалар да шунда, надо решить вопрос, когда что-то... Анда алалар инсизмичи? Ну, наверное, алалар. Ну, местные власти, чиновники. Шул түрәләр һәм җир мәсьәләләре буенча ажырашкан булды, тулы исемнәрен әйтмим. Юк, что сез? Юк, юк. Бездә юк. Янгын әле күрінмәсә дә, төтіні Татарстанда сизелә. Быйыл республикада барлығы 370 төрлі ришвәтчелек юлына басқан. Тик біз қапшықта йотмы дигәндәй, қыңғырыш ашылған. Оларны төрлі дәрежедегі жауаплыққа тартқанлар. Араларында 9-ы юғары органнарда отыра. Ғылмен ол шул өзлерінің кірімлері шығымлары турында дүріс сведенлар бермәу бойынша. Әлбәттә ол теге конфликт интересов сұраулары тәләпләрен, закон тәләпләрен үтмәү буенча һәм бүгенге көндә ул мисаллар китергәндә ул төрле муниципаль хезмәткәрдә булырга тиеш, булырга мөмкин. Ришвәтчелек айрым түрәләр арасында гына түгел, районнарда да шишәк ата диләр. Андыйларның хәтта кара исемлеге билгеле. Мисал өчен Актанышта 2 ел эчендә мондый очраклар 7 тапкырга арткан, башка районнарда да хәл борчу тудыра ди ришвәтчелеккә каршы көрәшүчеләр. Кызганычка каршы менә иң күбесе ул Актаныш районында, шул ук Әтмә районында, әйтеп киткәнемчә, Кукмара районында, Түбән Кама районында һәм Ютазы районында. Хәзерге көндә ник дип ник бу районнарда күбез шул нарушениелар табылды дип сорасагыз, ул әлбәттә шул профилактика эшләре, коррупциягә каршы шул ук җаваплы кешенең бик үк яхшы эшләмәве шул результатларны күрсәтә. Татарстанда узган ел җинаять җаваплылыгына 70 дәүләт хезмәткәре тартыла, шулар арасында 25 муниципаль берәмлек һәм җирле үз идарә рәисләре. Хәзер түрәләр үзләренең керемнәре хакында декларация тапшыра. Әлеге чарадан соң кайберәүләргә коррупциягә каршы көрәш хезмәтенең сораулары тагын артырга мөмкин. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Утқаба күрмәсен, интернетта яна торған шоколад хақындағы ролик күннен-күн популярлаша, аны мәңлеген кіші қорай. Қолданушылар ризасызлығын да жеткере. Шын шоколад йонмасқа ірге тиждейлер. Хәзір кім ирінмей, барда тәжірбе өткере. Ана социал шілтерді де орнаштыралар. Баллы ризықның сыйфаты турында бұршылушылар жетерлік. Біз нәрсе ашыйбыз, хәм шоколад йонарға тиешме, мұны Гүзәл Алимова ашықлады. Он горит лучше, чем свечка. Смотрите, это же ужас. Борсырана бір видео себепші интернетта енді хазір езілеген шунды ролик. Нешен шоколад елкынланып йона хам іш шыға. Кшілер оптырашта. Объясните, шоколад должен гореть или он все-таки должен таять? Жерше Алсу Абилханова да 2 бала әнисі боларак бір шылып тәжірбе өткәріп қораған хам социал шілтердегі битіне язылушыларға мүрәжәғат итем. Әлбәттә менің ойлауымша шоколад әрергә тиеш. Хам менә менің тирәйімдегі болған кішілер, оқытушылар, білімлі кішілер шулай ұйға баттылар. Ел көлемінде флешмоб ұйыштырған Юмар шоколад Россия жетіштірушісінікі сыйфат үшін бір шылырға орын бар ма? Өзлеріне мүрәжәғат еттік. Горение шоколада и появление при этом специфического запаха. Шоколад яну һәм іс шығу бұл физик реакция уақытында ғадәти көрініш. Юғары температура шулай тәсірете. Бізде бірнеше жетіштірушінің шоколадын алып, химиклар білен бірге тәжірибе өткерге болдық. Это органическое вещество, которое содержит в себе и масло какао, и порошок какао, и различные другие жиры. Әборлык майлар да Янады биология фәннәре кандидаты Алла Иванова. Эштерлі шоколадқа да ут қапты. Тек икісі составында какао порошогы көп болғандары ялқынланып яна. Есть такое свойство впитывать в себя жиры и сахар. Какао май һәм шикәрне үзенә сеңдерә, шуңа өрергә өлгермичә ялқынланып яна башлады. Киресінше, шоколад нашар яңғанда біршылырға керек. Буаның составында дәулет стандартларына туры келмеген пальмы хәм кокос майы болуыны дәлелерге мүмкін. Ғымымен алғанда интернетті қазір нәрсегіне яндырмайлар. Сыр, дегі, хәтті әрімшікке де ұлт үлдіріп қорадылар. Ризықлардан ғына түгіл, қолданушылар дарулардан да шиклене. Бауыр ауыртқанда популяр саналған капсулларыны буш қуық деп атадылар. Бақсаң анда парашок болмасқа да тиеш екен. Дару желе сыман. Шуңа сифатына текшімнің ең атышлы алымы састафын оқу дейлер. Гүзәл Әлімова, Андрес Энтальцев, Яңа Ғасыр каналы. Олда тағында қызығырақ болашақ біздің білен қалығыз. Күн сайын икелілер қуялар программыны өзләштіру алмай. Ну, если он каждый день по 3, по 4, двойки, тройки приносит, мы лучше вообще ходить не будем. Не ищен ауру баланы индивидуаль уқытуға көшіру қатлаулы. Проблеманы Гүзәл Әлімова үйренді.
жыр кірген күңіліне. Ақ күлімәгім, ақ күлімәгім, ақ күлімәгім ағы иде. Жырламыша үшілеме тұрған тракторшы тұрында Айгүл Бәдірденова репортажында. Яқын келешекте Татарстанда дистелеген яңа теннис кортлары ашылашақ. Бұ хақта Мәскеуде Россияның теннис федерациясы башлығы Шамил Тарпихчев журналистарға жеткерді. Әлгі спорт түрінің өсіші үшін жан атушы кіші өзі де белгіленіп өтті. Татарстан президенті Мәскеуге іш сәфәрі уақытында оңа республиканың дәрежелі бөлігін тапшыра. Теннисінің келешегі һәм көрнекле милләттәшләр хақында келесі репортажда. Республиканың көптенгі партнерлары бекі бұртақ проектлары, бүгін алар Татарстанның ұдайми уәкілігінде қунақ. Я особый вклад в популяризацию тенниса в республике Татарстан. Донлықлы милетешіміз Шамил Тарпишев бек көп теннисшелар тәрбиелеген шәхіз Қозан теннис академиясы өсішінде оның да роли зор. Яқын арада Россия теннис федерациясы һәм Татнефть компаниясы арасында келешу имзаланачақ. Нәтижеде Татарстанның көньяк-көншығыш районнарында теннис кортлары төзілдіргә тиеш. В зависимости от населения городов мы строим различные базы по объему. Шәһәр зурлыгына карап, без 2-дән алып 6-га кадәр кортлар төзеячәкбез. Без эшләячәк система ярышлар үткәрергә дә мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук аларда даими күнегүләр уздырырга да була. Кортлар Казан теннис академиясе белән бер системада эшләячәк. Димәк, укыту программасы да бер була дигән сүз. Планда дөнья күләм турнирларда катнаша алырлык теннисчылар тәрбияләү. Сегодня наша задача. Бүген безнең төп максат Мәскәү белән Казан арасында тиз йөрешле тимер юл төзү. Хасен Жабиров та бүгін президент тарафынан бөлекленушілер орасында, оның да көкрәгіндә Татарстан алдындағы қозанышлары үшін орзені медалі. Россия темір юлар системасы шендігінде Хасен Жабиров республиканың көптенгі партнеры. Рустам Миннеханов Мәскеуге шілікілі визиті уақытында елдің санағат һәм сәуде министрлығында да болды. Тармақ министрі Денис Мантуров білен шыраша. Ортақ профиль программалары тәліш мәселелеріне тоқталдылар. Гүлнәз Ғиниетова, Дина Ғазалиева, Александр Ярошов, Яңа Сыр каналы. Табиб солған болғанмы, орған болғанмы, интернетте отырушылар социаль шілтерлерді барлыққа келген видео турында фикір алыша оны, шалының ошығыш ерден қостақынасында түшіргенлер. Бұл кадрларының авторы айтуынша, табиб орындықта күш қал білен отыра сүйлешірге тілі дейленмей. Бұл хақта дежур табибқа белгілі бұла кардиолог-реаниматологны шунда оқ вазифасынан шитлештірелерді. Сонра ол өз тілегі білен ішінден де кете. Бүгін қостақына жетекшілігі бұл шырыққа ашықлық кірді. Пол четвертого утра наш доктор, кардиореаниматолог, был замечен в неадекватном состоянии. Ертеңгі 4-ші ортада бізді шәуші табипның өз-өзін сәйір тұтуын кезі тұрушы диспетчер күрбала. Бұ қақта ол жауаплы табипқа жеткірі, шунда ол кардиолог-реаниматолог вазифасын башқарудан шетлештірілді. Ол ішкен мә, орған мә, ауру болған мә, бірер түрлі дару ішкен мә, бұ қақта қазір әйтіп болмай, шынки экспертиз өткерілмәді. Ләкен ол мұндай халде өз вазифасын башқара алмағанлығы көрініп тұру себепле іштен шетлештірдік. БСМП-да яшермелер, олар миллионнан артық кішіге қызмет көрсете. Эш көп дейлер шуңа қызметкерлер арасында эмоционал яқтан яну деген әйбір көзетілдірге мүмкін. Мұндай хәлі болмасын үшін табиблар білен үшлеуші психологлар сонын арттырға жиналар. Күн сайын икілі қуялар, енесі программаны өзләштіре алмай, ауру баланы индивидуаль оқыту планына көшіру мүңбәлі. Комиссия тикшерген нәтижеге де келгенлер, тик мәктәп жетекшілігінің маңа қората өз фикірі. Қазандағы 39-шы номерлі мәктәп оқушысының әнесі біздің редакцияға оптырап мұражағат етті. Мұндай шырақта нәрсе әшілерге сон проблема ізінен Гузал Әлімова барды. Они заражают стрель. Бишінші сынып оқушысы саналса да, Денис Чесноков әлі жеклеп кіне оқи, әйязуы бітінлей нашар шуңа дәфтерде көбірек оқтушы кесету әм. Эта тетрадка сначала четверти, но он ничего не делает на русском языке, вообще ничего не делает. Иногда, когда я что-то учу, это не проверяет и ставит все равно двойки. Если он каждый день по три, по четыре двойки, тройки приносит, күн сайын 2-3 күлі алып айтқанша, оны енді мәктәпке бүтінлі үртмәске 5-ші сыныфта 2-ші елға отыртып қалдырсынлар. Денесіні дәріс әзірлерге отыртырға 1-2 сағат үгітлейлер. Енді мәктәпке де бармым дие башлаған. Тыңлатуы ауыр. Устает, у него каждый день идет кровь из носа. Бик нық ары ел, күн сайын бұрнынан қон кете, тұқтат алмай интеге біз башым ауырта деп зарланады. Аңа дисграфия хәм дислексия деген диагноз қойғандар, бұ ұқу хәм язуда қиындықлар бар деген сөз. Баланы феврал айында комиссия текшіре, индивидуал ұқты планына көшіріге тәқдем етелер, яғни шәқсен шығырленерге керек. Тек документлар тапшырылса да мәктеп жетекшілігі ризалашмай. Последний раз, когда мы с ней разговаривали. Мен директор білен сөйлештім, ол біз аңа программа тізе алмайбыз, бұ бек қатлаулы. Шуңа мәктепке әлік неше керсегіз, шулай давам етерсіз.
жасайсыз, дейді. Сынғы ширек башланыр алдына Светлана Авилова қабат мектепке оқытушылар жиылышына келді. Оның білен бізді. Тек журналистлар білен мұнда оралышырға тілемеділер. Вы должны были поставить в известность. Скажите, пожалуйста. Вы должны были поставить в известность о том, что я не выталкиваю. Шулайда бірнеше сағат кеңешілешкеннен сын Денис Чесноковның әнесі білен мектеп жетекшілігі шәхси оқыту планына көшерге болалар. Ребенка приводят в школу. Баланы айрым оқытушыға белгілі бір уақытқа кетірешекләр. Мұғалім бош болғанда темаларын үйренешекләр. Әлбетте мұнда берімдер минималь көлемде өтәле. Ол барысында өзләштіре алмай. Мы говорим о том, что сегодня... Бүгін баланы ішке үйретерге керек. Мұнда қиынлықлар жоқ. Медицина яғына қарағанда хәтер материалын қабыл ету һәм аңлау функциялары бұзылған. Шуңаны тұрмышқа ярақлаштыруға керек. Бұл шәхси оқыту мәселесіне қоғылған бірден бір ұшырақ түгіл, хәм проблема Россия көлемінде кескін тұра педагоглар шәхси оқыту планына көшірілген балалар білен, қазір бұшлай істемәрі өште шығыленерге тиеш дейлер. Документларда бір нәрсе өзілған әшім барлықта бүтінлі екінші нәрсе. Федерал стандартлар негізінде мәктеплерді индивидуал оқыту қоралған тек оқытушылар жетмей. Проблеманы хәл етудің бірден бір жолы әті яғни педагоглар жиылып сөйлесіп ортақ фикірге келу. Май айында Денис Чесноковны тағын бір қат комиссия тикшерешек, диагнозына ашықлықлар кіртірге керек. Мәктеп жетекшілігі мұңа қадар топшылған медицина документларында қайбір тігәлсіздіктер бар дейм. Гүзәл Әлім ва Ринат Сафин, Яңағасыр каналы. Татарстанда санитар-экологик икойлығын уздырға заманша жиһаздарда болушашақ. Табиғатына соқларға эконадзор, фотоқапқын һәм пилотсыз ұшу аппаратлары ярдәм итергә тиеш. Теләсә қойда ашып түгүшчеләренә тиз арада ашыклап, административ жауаплылыққа тарту мөмкинлеге дә орта. Маңа кадәр инспекторлар теләсә қойда ашып түгүшчеләренә кәгазьгә акт түзіп, административ жауаплылыққа тартсалар, хәзер менә 1 апрельдән башлап планшеттан гына башкаралар. Заманша җайланма кагыйда бузучыны камерага төшерә һәм беркетмә белән штраф өчен чекны касса аша чыгара. Әкерергә авыр булган урыннарда ташландык көнкүреш калдыкларын табу өчен экологлар пилотсыз ошо җайланмалары файдаланачак. Узган ел республикада санитар-экологик икойлык барышында гына да 1746 шүплек табыла, шуның 90-нан артык проценты 31 майга кадәр юк ителгән. Быел контроль тагын да зуррак. Жер кірген көңіліне социаль шелтерлерді бүкіннерді тракторда ішлеуші Эльмурат Иркаев популярлық қозана тұмышы білен Тожикистаннан өзін ол 5 жылдызлы тотар деп атай. Мұны дәлілеп тотар тілінде мені деген жерлерді башқара. Қолық күйлерін ярата сөздерін ісі үш барышында өзі ижат ете екен. Жерлам іші ішлемей тұрған тракторшы қоқында алдағы репортажы біз. Олмағашылар күйін ол ішке барышлы юлда шулай өзінше жырлап көрсетті. Татар күйлеріне өз хүнеріне бәйлі сөзлер ижат етуі білен инстаграмда популярлық қозанады. Ақ күлімәгім, ақ үйді, тракторыны майлағанда, аңа салид ол тейді. Әрәм болды күлмәк. Әтесі өзбек, әнесі татар, Тажикстанда туған, Қазанда еші. Син милетің білен кім сұң деп сұрасалар, мен 5 елдізлі татар деп жауап бере. Дуслары аңа Марат деп үндеші. Тракторда енді 17 ел ішілі. Жүр сөзлерін язып табармай, істеді қолдырмай. Көргенлерден, жылда шыраған әйбірлерден, шыңа көзіше де шыңнан келейінде олшылай. Жырлап аласың, жырлап шы еш күнгілі бетінде бар бұрын. Коллектив әйбәт қызметімні яратам дей ол, бүгін түзіліш ішлерін башқарған ПМК 15 жәмғиетінде қызмет қоя. Трактор аның тіп ашатушысы ғына түгілі, іптәші хәм сірдәші дәлі. Шуңа көрі оланы яратып қарлыға шым деп ерті, хәм аңа жырлар да башқара. Сары, сары, тракторым сапсары, матурғына ішлеп ерсек, выхатной болыр тағы. Выхатной болыр тағы. Тұрмыш іптәші татар, үш баласы бар, әсәләтлілер кім йылдызлық фестивалінде қатнаша, кім баянда ойнай, әмі ғайлә башлығының зары да юқ түгіл. Пожарский урамында ипотекаға іскі юрт сатып алғанлар. Әмі соңынан ошықланғанша, ол жер білемесінде юрт саларға рұқсат етілмей екен. Үй саларға ярамай дейділер, капитан строительство. Футболыңа үйрек бұршылайын деген үшін. Әмі бұрынын соландырып, зорланып, отырушылардан түгіл ол, әр уақыт олға бара, жер білен. Дүниясы, дүниясы деген жеккенер шәбітіліп, батырғын айтып, қайтырға, айге, бағалар жанына. ТНВ каналы қараушыларға, сәлем! Айгүл Бәдреддинова, Игорь Романов, Яңағасыр каналы. Бүгінгі мен әшіндей хабарлар еді, қысқа вақылы рекламадан соң спорт яңалықлары оңыштар сізге, әм біздің каналдығына қолығыз.
Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа – не чуждое для нас слово. Казань Оргсинтез. Побеждаем в спорте, побеждаем в труде. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Ты имеешь в виду... Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофи. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Всероссийский турнир по самбо памяти Накипа Мадьярова. 7 и 8 апреля в спорткомплексе «Олимпийц». Детская офтальмология. Аппаратное лечение. Клиника «Кузляр». Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательной цирковой программой «Фиеста». Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Татарстан мусульманнары диния назаратты сізні түбен бейлерден хош хам ғымыра қылырға шақыра. Бізнің тәжірибәлі жетекшілер ярдамы білен хошны оңайлы шортларда қылығыз. Шолтратығыз. Қозындағы телефон 21-21-300. Урыннар соны шекле. Сабир Мытбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда. 9 апрель Хөсәен Җәүитнең Иблис трагедиясе. 10 апрель Александр Островский Яшенле яңгыр драмасы. Кәрим Тинчурин театры башлана 18 сәгать 30 минутта. Татар әдәбияты классигы Гаяз Исхакыйның мирасы яңадан сәхнәдә. 13-14 һәм 24 апрельдә Галескар Камал театр язучының әсәрләре буенча куелган Тормышмы бу спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Уфа, филармония залы, 23 апрель, Зөһрә Сахабиеваның зур концерты. Бу җырымны сиңа багышлыйм. Азат Тимершәй һәм Татарстанның сәнгать осталары концерты. 10 апрель Актаныш, 11 Ярчалы энергетик мәдәният йорты. 12 Лоеш, 14 Казан филармония, 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы. Юбилей концертларына рәхим итегез. Яш чикләве 6+. Тормыш мине юл, искә алырлык хатирәләрең булмаса, дуслар белән җыйналышып, җырлап, биеп алмасаң. 26 апрель Болгар радиосы сезне Пирамида күңел ачу үзәгендә Үткәннәр сагындыра концертында көтеп кала. 6+. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Казанда фигурлы шоу буенча Россия беренчелеге башланды. Спорт сарайында 100-дән артык катнашучы усталыкларын күрсәтә. Айрым парлы һәм буздагы бию буенча ярышалар. Ил күләм бәйгедә Татарстан спортчыларда чыгыш ясый. Ачылыш тантанасында Казан кызы Олимпия уеннары призеры Евгения Тарасов да катнашты. Ул үзе дә әлеге спорт корылмасында шөгыльләнеп, буздагы алымнарны үзләштергән. Я очень хотела парой. Мин бик тә парлы чыгышта кешемне сынап карасым килде. Шуңа күрә Мәскәүгә киттем дә инде. Киләчәктә дә монда яңа йолдызлар үсеп чыгар дип уйлыйм. Бу ярышта да яш чемпионнар ачыклана. 2020 елда Японияда узачак Олимпия уеннарында каратэ дә тәкъдим итләчәк. Моның белән бәйле әлеге спорт төренә кызыксыну арта бара. Казанда каратэ буенча ярышлар үтте. Озан спортчысы Мурат Хайроллин бу ярышта тәҗрибәле спортчыларның берсе. Ул 3-нче ел каратэ белән шөгыльләнә. Җиңүләр дә яулаганы бараның. Бу турнирда да Мурат барлык көндәшләрен җиңеп чемпион булып танылды. Готовился очень долго. Күнегүләр вакытында озак һәм җитди әзерләндек. Монда көндәшлек көчле. Мин берничә ярышта катнашканым бар. Беренче урыннар да яуладым. Башкаладагы ярышка 200-дән артык спортчы җыелган. Яшьләр өчен бу бик җаваплы һәм катлаулы сынау. Җиңүчеләр Россия чемпионатына юллама алачак. Фаворит точно назвать нельзя, но... Фаворитлар дип айрым гына бер кенедә айрып әйтеп булмый, барсы да тигез шартларда ярыша. Һәр катнашучының да мөмкинлекләре бер тигез. Бу ярышта призлы урыннар яулаучылар ил күләм ярышка әзерләнә башлый. Россия чемпионаты апрель ахырында Казанда узачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирдә хаватраша. Хаватрашның иганачысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Даниил Майстер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әйтәлисезме? Даниил Майстер мөлшәнгә ашырыр. Апрель аенда 20% заташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Даниил Майстер, Казан, Восстание, Урам, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервис мәгълүматы буенча, көн якынчыгышта, бүгелмә баулы оснахайда болытлы, ләкин яумышсыз. 3 градуслы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада болытлы көн көтелә. Яум төшемнәре булмый. 4 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида болытлы һәм яум төшемсез. 4 градус. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта яңгыр көтелә. Температура 3 градус.
Күньяк батышта Болгар бойынша прелиде шулай ук яңгырлы. Температура 3 градус жылы. Үзәктә чистай нурлы тоқ субайда яуын-төшкеннәр булмый. 3 градуска кадәр жылы булачак. Алда көннәрдә төнге температуралар бераз түбәнәйе. Яуын-төшкеннәр ихтималы аз. Башкалабыз Казанда яңгыр булу ихтимал. Температура 2 градустан 4 градуска кадәр жылы. Көньяк батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы түргімеш мағынасының 757 мм шкелді. Хауының шауыштырма шадымалығы 88%. Жерінің магнит қыртыныш. Әлігі сағат кәмінер шулар, сізінің хауатырышы білен Альбина Шахабов таныштырды. Исәнлікті көрешек, сау болығыз.